Брат, берші, мен де қояйыншы. Е, нормально жазыңдар, анық қылып. Иә, иә, көрмейтін жазамыз. Басқаларына да не істесін. Ә, брат, іш деген ашып тұр ғой. 11-ге қала салсаңшы, мен кетіп барады осылай тұрушы еді. Кеше ғана бала едіңдер. Қайда ана Нұрай, кеңдеш, бері келе. Өзімнің балаларым сияқтысыңдар ғой барлықтарың. Ішпеңдерші ана бәлені. Апай, енді мынау өзіміздің классымыздың атымыздан сізге. Алтын ба? Иә, таза алтын. Іше беріңдер. Шынымен де, апай, кеше ғана бірінші сыныпта келіп едік, бүгін міне 11-ші сыныпты бітіріп жатырық. Апай, сіздің ұрысқаныңызды сағынамыз ғой. Кетші бар, сен оттай бермей, жағын сый бермей. Бұйырса, Астанаға оқуға түсем, сендер сияқты достар таба алмайтын шығармын. Қуғынбай, Даншо мен Беканың орнын ешкім баса алмайтын шығар. Иә, рас. Е, жылай бермеңдерші, бет ал. Зато 11 бітіріп жатырмыз, маған зато тема, е, шыны керек. Е, алда талай жеміс бар. ЕНТ-дан главный өтіп алайық, ары қарай көре жатармыз. Алда 5 жылдық бар, тойлатамыз, ішеміз. Хей, машина күтіп қалды, кеттік. And I'll see you again. See you again.